Бисмилляхиррахманиррахим. Алтын апай, Өскеменге Сүйінбай атамыздың ордасына қош келдіңіз. Бүгін міне келіп өзіңіз құрбандық шалдыңыз. Құрбандығыңыз қабыл болсын. Барлық жақсылықты Құдайым нәсіп етсін. Енді кезекті сұхбатымызды бастайық. Сөз өзіңізде. Бисмилляхиррахманиррахим. Амансыз ба қалғым? Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Бәрі жақсы ма? Мен осы жолғы сұхбатымды айтайын деген, мана жол құрбандық туралы айтқан. Құрбандық көп нәрсені әкетеді бізден. Қазір қиналып жүргенде осы құрбандықты шалып, мен көп көрім жейін дедім. Көп нәрсемі, көп өзіме сұрағыма көп не алдым. Білмеген нәрсемді білдім. Мысалы, Гүлзияға рахмет. Гүлнарға рахмет, менің жетекшіме. Осылай отырып сұхбаттасып, жаңа көп көрім, көзім ашылды көп нәрсеге. Мына құрбандық менің ауырпашылығымды әкетті. Мен ойлаймын, ана жақтағы аруақтарыма бұл қуат болады, маған қуат болады. Бір екінші қалай айтсам екен, осы жерге жүргенде, осы ата жолға келіп, көп нәрсеге көз ашылғасын кейін, бұрынғы істеген кінәлерім ба, мүмкін қазіргі нелерім ба, істей алмай жүргенім, соларды қорыта алмай жүргенім кімі, осындай халға түскесін кейін, осы құрбандық екі орта мен ақиретпен осы дүниеліктің бұл садақасы, бұл саудаласу. Сонда не саудаласу, қалай екені мен ол жағынан енді көре жатармын алдына, бірақ жеңілдегенім енді рас, ол жеңілдедім. Құдай қабыл алсын, мен тәуба дейін бізге осылай бергеніне, осындай саудаласуға, болуға. Осыны көбі түсінбейді әлі. Мысалы, бүгін таксимен отырып келе жатқанда ана таксидегі бала айтады, бізде дейді түнде қатты не болды дейді, авария. Сондай түнде емес, сағат 9, үш кісі кетті өмірден, ана таксист кінәлі болды дейді. Сонда бәрін айтып жатыр, не құрбандық шалсын деп бәрін айтып жатырмыз. Қанша нетеді осы ата жол шығарып айтып жатыр, құрбандық шалындар. Бұрынғы біздің ата бабаларымыздың, біздің дәстүріміз, біздің Құранмен берген, Құдай Алла Тағаламен Құранмен берген садаласуға осы құрбандықты шалындар деп, осындай жағдай ол жыл сайын қиналғанда, мүшелі жасында соны айтып отырсам, көп түсінбей отыр. Енді міне үлкен жолда осылай болып жатыр, көрдіңіз бе? Жүрек қалай ауырмайды, жастар кетіп жатыр, үш адам бақандай кетіпті. Соғанда көп көрім, жүрегім ауырып қалды. Енді ол біреудің әкесі, біреудің шешесі мүмкін. Сонда осы ертерек білсе ғой, осылай құрбандық шалса ғой, мүмкін сондай болмас еді деп ойлайсың ғой осының бәрін. Сол үшін халқым, елім, тыңдайтын осы сіздерге бәріне айтатыным осы, мүмкіншілік болса, екі үш кісі болса да шалыңыздар, қазіргі қарамаңыздар, айт болады жоқ па деп. Мүшелі жас болса онда да шалыңыздар, қиналып қаласыздар. Көп ондай болып жатыр қазір, жағдай болып жатыр солай. Сонда адам білмейді өзін қайдан неме, нені садақа ретінде, садақаны көптеп берген жоқпыз, қай жерге салғам да жоқпыз. Мен өзім мысалы мешітке беріп отыратын, сонда жеңілдейтім кісіге, адамдарға былай беретін нем бар өзі бір кісілер, сонда жеңілдейсің. Бірақ қазіргі мына қиямет заманы басқа. Қазір арақтарымыз көтеріліп, бастары көтеріп шырылдап жатыр. Оларға бізді көтеру керек. Қазақ еліміз азайып бара жатыр. Көп нәрседен біз қазір қалдық. Біз қалдық, Құдайдан қалдық. Құдайды аузымызға алмаймыз. Қазір бір бірімізбен ұрыс керіспен, бір немен дүниеге кеттік көбінесе. Көзімізді жұмып тұрып, дүние жұмыс деп сөйтіп жанталасамыз. Ақырет бар ғой, ақырет. Құранды оқысаңыздар бәрі ашық, көбі соған қарағысы да келмейді, естігісі келмейді. Жаңа соған апалаға айтамын, құрбандық шалу керек десем, енді напақасын тауып отыр. Ана болай айтады, ой апай, қойыңызшы, ақша ғой оның бәрі дейді. Енді ақша болмағанда сені
жеті атаң, жеті бабаң әкеп отыр ғой ана дүниедегі. Сен жеті атаңды біл, сен баба баталарды білмесең де ана жақта жатқан, сен көтерген бәйтерек сияқты ана несі ғой, мынау астыңғы тамыры ғой, солар сені қазір көтеріп отыр. Сонда сен оларға түк бермейсің бе? Сен аз күнде тамақ ішесің. Ол кісілерге енді анда санда құран берсең де соған өзің жақсарасың ғой содан, десем ойланып қалды. Бірақ бәрі ақшаға тіреліп тұр ғой апай, дейді. Енді ақша ғой, енді оны шүкісіге де болады шалуға. Сонда сен өзіңді, өз қасындағыларыңды, туған туыстарыңды алып қаласың. Мысалы түстен шошып жүгіріп ана молдаға барып, сонда барып ана неге жәшікке ақша тастағаннан ештеңе болмайды. Осылай құрбандық шалса сен жеңілдейсің, кішкентай болса да бір нәрсеңді шеше аласың. Сосын кейін елім халқым айтайын деген көбін айтып тұрмын, жастар түсінбейді, көбі түсінсе де істегісі келмейді. Европейский вариант дейміз ғой біз оны, үйреніп алғанбыз ашық қашық жүргенге әбден. Мен кезімде ауырғанда ана апайым врач арқылы шыққан невропатологқа, жақсы адамдар бізде болған, қазір ол кісілер істемейді ғой деймін, уже көп уақыт болды естіген жоқпын. Сонда ресейден де келіп жасайтын бізде сондай күрделі баста нелерді, операцияны, сондай жақсы ететін сондай атақты кісілер болатын. Орыстар жақта істей алмайтын, бізде істейді. Новосибирск, ана Барнаул, сонда бәрі бізге келіп істейтін сол кісілерге. Сонда сол кісілерге маған неген шығып, сол кісінің несі қажет болды, бір сөзі, бір өзі айтатын. Сонда сол кісіге барғанда, Чеко деген орыс, сол кісіге барғанда сол маған өстіп айтты, мен дейді қазір сені көріп тұрмын, сондай сенде әкетіп тұрған ештеңе жоқ дейді, бірақ қазір саған айтайын дейді, томографияны өт дейді, сол томографияны да дейді бір ақ рет өтсін дейді. Ар жағына саған сен көңіліңе келді ме, келген жоқ па, сен өтпе қойшы дейді маған, керек жоқ ол саған дейді. Неге десең дейді, сен түсінесің дейді, не анандай адамдар сені жіберіп отырғасын кейін. Мен врачпын, күнде адамның басын ашамын дейді, авариямен келеді ана дежурствода, сондай күрделі операция жасайсың күнде дейді. Сонда бұл айтады, адамның дейді терісі өте жұқа дейді, өте нәзік дейді, ол малдың терісі емес дейді, жануардың терісі емес. Бір екінші адамның сүйегі дейді, ол да сондай нәзік дейді. Мысалы малды соясың, сүйегі ондай емес біздің сүйегіміз. Сонда ана кісінің айтқаны, сен ойлашы дейді, ана соның ішінде дейді, ана ми дейді жұп жұмсақ сондай не дейді, соның ішінде көп кішкентай қанның тамырлары, кішкентай кішкентай, оны біз немен көреміз дейді, өзіміздің немен киіп очкиміз. Сонда солардың бәрі ана жерде жұмыс істеп жатады дейді, сенің жүргеніне, сенің сөзіңе, сенің адам болуыңа, сен көзімен неғылы әсер алатын, соның бәрі саған істейді дейді. Сонда сен қазір маған келіп отырсың, сен бір неден гәп тауып өзің соны шешкің келеді дейді. Сонда мен саған қазір сол томографияны жасағанда ол 100 градус дейді, сен 100 градус, ол қазір өзің былай ойласып көрші дейді маған, ана газға нені қоясың ғой, табаны, соған май саласың, сосын кейін соның ішіне ана жұмыртқаны саласың, сонда жұмыртқаны сен ләзді пісіріп келеді ғой бір 3-4 минут ішінде, мынау да солай дейді. Сонда сен қазір оны, осыны бір ақ рет жасайсың, өміріңде сол саған жетіп жатыр дейді. Сонда бәріне айта бермейсің дейді, біз жұмыссыз қаламыз дейді, айта берсең оны енді шығару керек қой, қандай кімде ауру. Бірақ мен сенден ештеңе көріп тұрсам, сен маған сеніп тұрған жоқсың дейді. Сонда мен кезінде, жас кезімде енді ұқпай өзім көп нәрсені нетпейсің ғой, ана балалар алғанда холодильниктағы борн спирт деген, соны холодильникке қойып қойған ғой, соны ана сол спиртті мен құлағым ауырғасын кейін ішіне құйып жүргенмін, шұлықтай тастай. Сонда ана не құлағым ауырып, сонда ана несіне, нервтің жүйесіне зақым келген. Сонда мен сол кісіге айтқанда, ол кісі айтты, мен саған былай да айтып беремін, ана суық тиген дейді оған. Сонда көзін, бет тартатын содан екен. Сонда тарту бастағанда сол кісі айтты, ол соның нәтижесі. Сен оны көп өзіне жұмыс істейсің, ине аласың, сонымен бәрі кетеді дейді. Содан кейін мен саған соны айтып отырмын, жарайды сен оны істеп берейін, бірақ сен одан кейін келме дейді. Соны айтайын дегенім, қазіргі осы біздің
болып жатқан қиямет заманында қазіргі мына тазалап жатқан бізді мынандай неміз ласталған, мына өміріміз ласталған, мына ауамыз сол ғой. Қазір студен қандай нұрлар келіп жатыр, қазір қандай студен сәуле келіп жатыр. Ол ана нелер айтады, прогноз беріп, баяғы осындай ыстық болады деп. Бірақ студент қарышты, Құдай тағала Құранда жазылып тұр ғой, мен дейді жерді де тазалаймын, қарышты да тазалаймын. Неге десең, қарышты жасады, жерді жасады, бәрін иесі Алла. Сонда қазірдің сәулесі түсіп соны бәрін тазалап жатқан біздің елде Құдайдың Алла тағаланың несі ғой, бұл келіп жатқан нұрлары ғой. Сонда біз сол нұрларды көтере алмаймыз. Біз кезінде бәрі ол ана студен келген мына неден күннен бәрін өткізіп алдық өзімізге, ашық қашық жүріп. Осының бәрі енді мына нені көтере алмаймыз. Неге десеңіз, біздің неміз, іштегі қан жүйелеріміз оңған кемейді. Қазірдің өзі кісілерге айтсам, киіну керек десем, өзіне қарайды да, баяғы біз әлі дайын емеспіз, біз ол уақытқа кейін келеміз дейді. Кейін деген уақыт жоқ бізге, қалғаны өлшеу уақыт қана қалды бізге. Тазалуға, тазаруға осы Құдай Алла тағала беріп тұр. Кейбіреуі оған да жеткен жоқ қазір. Міне ана арабтарға барып көрсетіп жатыр ғой, бәр жерде жатыр ғой ердер. Шқай бір скорыйда келмейді, ешкімді келмейді, ешкім босып та шыққан жоқ оларға. Қажылыққа барып жатқан адамдар, олар ойлады қажылыққа барып біз жақсарамыз, одан сайын не алып Құдайдың алдында ақталып сондай нені алып кетеміз деп. А бірақ оларды сода шығарып кетіп жатыр өмірден. Ал бір араб қасында отырып қарамайды. Олар сенден аршан алды ма, олар қасына жоламайды. Сен қасына жоламайды, врачта келмейді, сен осында қайтыс бол болды дейді, осында жата бер, өле бер дейді. Неге десең, сен жақсы жерге келдің, сен жәннатқа келдің дейді. Сондай түсінік. Содан дүние бұзып жатыр қазір. Арабтарда су басып жатқан содан. Олар Құранды өздеріне өздері бұрмалап отыр, көрдіңіз бе? Біз соның бәрін оқымағанбыз. Бізде сол Құранды білген біздің қажы, біздің әулиеәмбиелеріміз, Құдайдан тілеп алған міне біздің қазақ елі, біздің Айша бибі анамыз, бес атамыз. Сондай бізде өзіміздің аталарымыз болған. Мына мысалы семейде қазір қоңыр әулие атамыз бар, сондай мына Абай Шәкәрім аталарымыз бар, сондай аталар. Жалпы Қазақстанда міне Маңғыстау, бар жақта осындай ойпатты жетер көп қой. Сондай жерде де Құдаймен ол кісілер қазір өздерін ақталып сөйлесе алады. Олардың қазақ елге деген қаншама несі тиген, көрдіңіз бе? Қазір бұлар кісілердің қасында бұлақтар бар, біз соны менсінбейміз. Жоқ, сонда бару керек. Басқа жаққа қарағанда мына мысалы шетелге барып, қазір қаншама шетелде су тасқыны бәрі болып жатыр, не қайта алмайды үйге. Сол бір әсер үшін ана жақ әдемі екен, ана жақ жақсы екен, ондай бізде жоқ екен. Сіз ойпатты жерге барыңыз, сонда сіз емделесіз, сіз дұрысталасыз, сіз сондай қуат аласыз, өзіңіз пайдаға аласыз. Қалай екен, сондай сізге қуат болады. Шетел бізге келіп жатыр, керісінше бізден қуаттанып жатыр, біз сол жаққа барып жатырмыз. Бірақ ол жаққа барғанда мына ойпатты жерге сізге киіну керек. Сізге кәдімгідей киініп, мына қолдарыңыз бәрі жабық болу керек, аяқ жағыңыз бәрі. Неге десең, сіз біреудің ауруыңызды өзіңізге жұқтырасыз. Қазір тер ауырып жүріп жатыр, осының бәрі үстіден келіп жатыр. Біз бәрі ашықпыз, біздің теріміз жұқа. Терге барғасын кейін анау ыстық етке кетеді, ет қызғасын кейін өзіңіз қызисыз. Қызғасын кейін терлеп бастап, сізде бәрі үстіндегін шешіп тастауға керек болады. Сөйтіп сізді өзіңіз сезінесіз, шыдай алмай ештеңеге жүгіріп отырып суыққа жүгіресіз. Олай болмайды. Бізге Құдай Алла тағала жаратқан кезде бізге бәрін берді ғой. Өсімдікті де берді, бізге халалды да берді, бізге киім де берді. Сол үшін біз сонда бұрынғы кісілер жүзден артық өмір сүрген. Мен мысалы білетін кісілер, мен нағашы жағымнан апаларымды жүзден артық өмір сүрген апаларым менде. Сөйтіп айтады, сенің апаларың мықты болған дейді, жүзден асаған сондай асыл сүйектері болған. Неге ол кісілер жабық жүрген? Ол кісілер бастары нөмі орамал, үстерін бәрін жабық, көзін көйлек, мәсі аяқтарында. Ел білмеген мынандай етікті біз киетінбіз. Неге десең, біз сол өнімді білетінбіз, ана теріні қалай істейтінін. Оны мысалы орыстарда лапти болса, бізде сондай болатын, қысы жазы олар сондай кисе.
біз үйреткенбіз соның бәрін. Сонда біздің ата бабаларымызда болған, олар білген қалай жүріп қалай істеу керек, сонда бізге сондай аманат қалдырғанда біз неге соны орындамаймыз? Қазір ол қиын емес қой, үстіне орамал тартқанға. Мен бәрін айтамын, қиын емес қой, өз үшін қой. Ертең ауырып жатқан жақсы ма? Қазір қарап отырсаң шырылдайсың ана қыз балаларға, тұрмысқа шықпаған, тұрмысқа шығып балалары бар, қып қызыл болып жүреді ғой, бастары бәрі ашық ашық. Ананы қарасаң ішке ыстық өтіп кеткен, іште басқа барып қазір басты ұстап содан кейін жаттатанды давление деп. Сонда киетін бір орамал басқа, өзіміздің орамалымыз бізге. Бізге біз насихаттап отырғанымыз жоқ, дінге кір деп. Біз өзімді киін, қазақ елім азайып бара жатыр күнде күнде. Қазір бәрінің ішінде үрей, қаншама адам кетіп жатыр, қаншама туыстар кетіп жатыр, ана қорылдап кетіп жатыр дейді. Жүрек қой, қорылдап кетіп жатқан үстіден ғой. Сол ана кісі невропатолог айтқандай, мына бастағы мидағы ми қайнайды дейді. Ана мидың ішіндегі кішкентай кішкентай ана қанның жүйесі, олар қайнайды дейді. Содан кейін ол қайда барады? Ішке барады. Ішке барғанда қайда барады? Үлкен неге кіреді? Тамырға. Сонда жүрек тамырға, соның ішіне қайнап қайнап ол не болып қалады ғой, ана кәдімгідей сүтті қайнатып қайнатып артынан қою болып қалады ғой. Сол сияқты іртік іртік болып сосын кейін анау жабады ғой бәрі жүйені. Көрдіңіз бе, қашанғы біздің ана құдай берген неміз сонша істейді? Біз өзімізді өзіміз ойлау керекпіз ғой, бала шағамызды ойлау керек. Осы өмірді ар жағынан ауырмайтын қылып өзімізді күтіп, қалай айтады ғой, ауырғанша ауырмай ана нені табу керек, өзіне өмір қалай өсіру керек. Қазір сол заман келе жатыр. Мысалы япондар құран соны зерттеп 12 сағат адам тамақ ішпесе дейді, сондай жақсы нелер өтеді екен адам ішінен дейді. Ғалымдар соны зерттеп көп көріп бәр жерде айтып жатыр. Сондай өзін ол кісі мақты қылып сондай не үлкен бір не ашқандай айтып жатыр. Соның бәрі ол құранда жазылған ғой. Біздің неміз ғой, оразамыз ғой. 12 сағат па, кей уақытта 8 сағат болады. Ана неге байланысты ғой, қай уақытта келетін, қыста ма жазда ма. Сонда құдай тағала осының бәрін бізге берген ғой, осының бәрін жазып. Сонда біз арамызда нәпсіміз тисек көп көрім нәрседен қаламыз. Сонда ана ғалым айтады, адам тамақ ішпесе дейді қандай жаза тазалады екен. Соның бәрін көріпті ғой өздері. Олар мықты ғой ана не жағынан, дамыған оларда электроника жағынан. Сонда көріп отырған адам қалай өзін өзі тазалап, сонда қанша уақытында бауыр тазалады екен, қанша уақытында мына жүректің нелері тазалады екен, соның бәрін сол айтып отыр. Сонда мен айтамын, мынау біздің оразамыз, соны бізде бар болып соны ұстамаймыз. Сол қазіргі заманда мысалы сіз ораза 40 күн ұстай алмасаңыз да жұмасына бір екі рет аузыңызға не берсеңіз де болады. Таңертең 8-де тамақ ішіп алып кешкі 8-ге дейін ішпесеңіз де, сонда көресіз сол бір уақытында, бір уақыт бір жұмада сізге дәрі бат деген ана мынау деген дәрі керегі жоқ. Оның бәрі елді бәрі соған жүгіріп жатыр. Мен дейді арыйым, ананы ішемін, мынаны ішемін. Оның бәрі ол алдамшы, олар жай жасалған. Адамға біреу сатады, біреу алады деген сияқты. Оның сізге зияны болмаса, ол сізге жақсылығы жоқ. одан ештеңе жақсылығы жоқ. Оның бәрін өзіммен өткізгем, оның бәрін көргем қалай екен. Мен де толық болдым, өзімді өзім арай алмай жүргем. Сонда мен ұқпаған ғой, осылай болатын, осылай істеуге болады, жеңіл екен. Жұмасына бір рет ішпесең де, бізде мына ата жолда қазір көп көрім сондайға. Өзімізді өзіміз үйіріп, өзімізді қалай өзіміздің басымыздан өткізіп соны айтамыз. Сонда қарап отырсаң жастардың көбі ашық қашық жүр, көбі өте нәпсіз тамаққа беріп кеткен. Одан кейін барып ана алакөлге барып демаламыз, анда демаламыз дейді. сол демалыстан келіп алып бір жұма жатады демалған, қалай артынан еще демалу керек дейді, үйге келіп дейді. Сонда шаршағаны ғой. Сіз ана ойпатты жерге барсаңыз сіз шаршамайсыз, қуаттанасыз. Сіз одан қандай жұмысқа жүгіресіз, не істемегенді бәрін істейсіз. ана ойпатты жерде дұрыс киіммен барып істесеңіз сізде күш қуат, қандай күш қуат пайда болады сізге. ана ненің сол мына бізді апарған кезінде бірінші барған апайыммен неге бардым ғой, қоңырәулиеге. сонда бізді апарған, мен ата жолда жоқпын онда, мына турагентство ғой. сонда ана орыс әйел өзі киініп алған, ұзын көйлек, басында орамал, бәрі. сонда анау
орыстың әйелі өзі айтады, бізде дейді коронавирус кезінде орыстар границаға дейін келеді, сонда ана жақтың бәрі жабық қой, жолдың бәрі, мемлекеттер бәрі жабық, шекараның бәрі жабық, өткізбейді, сонда ана машинамен келуге болады, енді ана туысына несіне деп сонда сол жақтан күтіп аламыз дейді оларды. Сонда бәрі қыс бойы жаз бойы сол неге бара берген ғой, қоңырау әулиенің басына, баянбай атаның басына бара берген. Сонда ана олар қуаттанып содан ауырмаған ғой, сонда бір біріне айта берген. Сонда орыс халқы бізге қарағанда сенімі артық екен, оларға айтса сенеді екен. Біздің қазақ біз сенбейміз, қанша айтып тұрса да иә дейміз де жүре береміз. Сонда міне қанша кісіге айттым, қоңырау әулиенің басына барсаңдаршы алакөлдің қарағанда, сонда бір күн бір 3-4 сағат алда жуынасың, қаншама кісі бар, шомыласың, жай ғана шомылып шығасың, бірақ дұрыс киіммен барып ана бәрін сонда киінген кейіріне сөйтіп сол киіммен барсаңыз қанша уақыт сізге ана қуат келеді. Сіз ондай қуатты бір дәрімен ала алмайсыз. Сіз ондай қуатты маған десе неше сеанс ана спорт залға барып содан жақсарам деп, сіз ондай қуатты ала алмайсыз ешқандай. Сіз ол қуатты Құдайдан келген, ана жердегі әулиебилерден келген қуат керемет енді бізде. Оны ертен қанша міне бізде ата жолдықтар айтып жатыр, ақпаратта түсіп жатыр, ағадай айтып отыр, бәрі Топберген ағамыз айтып отыр, бәрі ел дүние жүзі ашылған кезде осыны дүние жүзі білетін болады. Біздің мына ойпатты жердердің бәрі кісі үйіледі, ол рас, ол рас, мен оған сенемін. Үйілгенде қалай үйіледі оған? Оған біз өзіміздің бара алмайтын, сол кезде әптеп ана міне тұрған жерге бармадық қой деп қалай өкінетін боламыз айдап тұрып. Ол рас, ана қуатын сезген кезде қандай екен, сіз дәрі де қалады, бәрі қалады жайымен. Сонда сіз ойлайсыз, қалай мынау болады екен, екен біздің қасымызда шығын да шықпайды, ойлаңызшы, сондай шығын да шықпайды. Сонау ана шетелге барып қаншама ақшаны шығарып ана жақта тамақты біріншісіне бірін жеп, одан ауырланып суға түсіп, одан судан шаршап денеңізді бәрін сіріп, бір ауру бір бауруға жабысып, қазір қаншама мына неден ауру болып жатыр, судан. Мына көрдім, бір кісі көрсеткен немен түсіріп апты, жұмысқа шықпаймын деп бастығын айтып, осындай апай қараңызшы мынау қандай ауру дейді. Не деген анау дененің мына біздің мына неміз, теріміз сондай нәзік, ана тері жарылғалы тұр, анау тері күймеген қызық сондай жарылғалы тұр, қып қызыл ішінде ет нетіп кеткен, көтеріліп кеткен, пісіп кеткен ана ет. Мен кезінде қолымды сындырып алған кезімде, енді мен врачқа барған жоқпын, мен бір неде сәтте ана неге бардым, емшіге, сынықшыға бардым, сол кісіге, соларға барып неттім. Неге десем, мен тәтем айтатын врачтардан жазылған адамды көрген жоқпын, өзім дәрімен жазылып бірдеме не болса да сол Құдай емшілерге береді дейді. Сонда сен көп оқығанда мен түсінгенім, мына Қытайға көп кітаптарды оқыдым, 3-4 библиотека ауыл қасындағы ауылдардың бәрін бітіргем. Сонда мен таң қалған, мына бір ескі кітапта болған, маған соны оқыған кезде жазылып тұрған, мына Қытай дейді өзінің ана несін, емшілерін қалай дайындаған кезінде, олар өзінің емшілерін, емші болам деген адамды дайындағанда өздерінің үстіде нелері болған, үлкендері, сонда мынау бар ма жоқ па, емшілікке келе ме жоқ па, ана кісіге кәдімгідей 15 жылдан кем емес уақыт сондаймен кетеді екен. Онда қалады екен бәрі, сенің дүниелігің, сенің мына үйің, бәрі қалады екен емшілікке барсаң. Ана емшілік қасиеті олар солай көтерген. Сен мына өсімдіктің ол неменеден екен, оны сен пісіресің бе, сен оны кептіресің бе, ол неменеден, сен соның бәрін зерттеп 15 жылдың ішінде шығу керексің. Сонда сен адамды танымайсың, адамды сен кішкентай үйшік салып береді екен оған, сонда сол үйшікті адамға қарайтын, күннің көзіне қарайтын не жоқ, терезе жасамайды екен. Ана
неден келеді екен адам, өздері жіберетін, сонда бір 5-6 адам үстіден қарап отырады екен. Сонда ананы бір 4-5 жылдан кейін соны зерттеп отырады екен, бұл қандай дәрежеге жетті, бұл емші бола ала ма жоқ па деп. Сонда жібереді адамды, ауру адамды. Сонда 5 адам жиналып алып қорытынды жасайды екен, мына кісі қай немеден ауырады. Енді ананың несін қойып болғасын кейін диагнозын соған жібереді екен, ана емші боламын деген кісіге, ана далада жатқан соған жібереді. Ол үйшік жоқ, онда қолды ғана созатын кішкентай бір несі бар екен, қол кіретін адамның. Сонда ана кісі білмейді ол келді ма келген жоқ па, сонда қолын созып қана неткенде ол көреді сол жерде отырып. Сонда қолдың ана соғысынан, тамырынан біледі екен, немеден содан білу керек екен, немеден бұл ауырады екен. Сонда ол дұрыс шешсе, бұл емшілікпен айналысады, жоқ болса онда әрі істеу керек деп. Соны қарайды, қандай шөпті берді, нені істеді деп. Сонда 15 жыл сондай қорытынды. Қазір де олар да солай екен, 7 жыл ана неге оқиды екен, 7 жылдай 10 жылдай врачқа оқиды екен, мына немен масқаптың несімен оқиды екен де біліммен алады екен, одан кейін барып диплом бермейді. 15 жылдай сен ана неде жүреді екенсің, шөптер өздерінің жыландары бар, біздің мына сайғақтың несі бар, соның бәрі содан біліп олар содан нетеді екен. Сосын кейін барып қазір елдің бәрі сол Қытайға барып жатқан, содан ана қолдың тамырын ұстап біледі екен, білетіндер. Сондай қолдан тамырын ұстап, сонда қай ауру іште тұрған қай жерде, сондай бізде болған ғой. Мен мысалы қолым сындырғанда ана кісіге барғанда, ол кісі марқұм болып кетті, қолдан бір ақ білді ғой қай жерімді, немене сынып тұрған, қай жер қойылды, қай жер қойылмады, қай жер дұрыс, қай жер бұрыс. Сонда мен таң қалғам, ол кісі отырып ана жерде ап деп күлдіріп отырып сөйлеп отырып менімен қойып берді ғой. Үш жерден сынған қолымды, немді дұрыс бітермеген жерімді бәрін айландырып, сен қорықпа дейді, мен айғайлап тұрмын ана жерде, 2-3 жұма өтті, қорықпа дейді, ол саған орындық келеді. Сонда ол кісі зайсанға ма бір жерге авария болған, соған алып кеткен. Сонда 2 жұма жатып ана кісіні, 2 кісі ма, совсем ана үстіндегі нелері, сүйектер күлпаша болған ғой, соның бәрін жинап берген врачсыз, жинап тұрып қолымен бәрін түзеп, соны ана кісілерді емдеп, сонымен неткен, сол аяқтарына тұрғызған. Сонда сол кісі өз келгенде мені ап деп нетті де, сен балам мына үлкен сүйегің шығып кетті қолым деп, ана астына қалып қойған ғой деп, соға дейін біліп отыр, қай жерімде менде қай немін қай жері ұстап тұр сүйегімде, соны көрген. Оны врачтар көрген жоқ, олар түсірді де мен апайым шықты қара түсінген, неме десем маған апайым айтады, жарайды сен нетпе, бір где-то бір 2 ма 1 миллиметрдай несі бар екен, енді кетіп тұр, ол тұқ емес, ол ертен жазылады, сосын кейін жүре бересің, ол кішкентай бір ауырады, ол жүре береді, күннің көзін ауырады. Мен айттым олай болмайды, менде күннің көзін ауырған керегі жоқ маған. Соны сол кісіге барып қайтадан қойдырып алғанда орнына келіп бәрі түсігенде, қазір менің мынау қанша болды, 30 жыл болды сүйегім бір күннің көзіне қақса алмайды, бір несіне ауырмайды. Сонда мына кішкентай тамырлар, кішкентай бізге көрінбейтін тамырлар ана сүйектің ішінде орнына келеді екен. Орнына келген кезде сүйектің өзі сонда ана тамыр тамырға сәлем айту үшін, бізде олар білетін қалай істейтін, сүйекті тұзбен, тұзды сумен емдейтін. Көрдіңіз бе, бізде қазақта ол кісі айтатын, бізде балам қазақты ғой бәрі емдеп. Бізде қазақ, мен мынаны қайдан білемін, маған ата бабамнан келіп тұр ғой міні, сенің қазір нені ұстаймын да, міні тұзбен емдейсің, осылай істейсің, ісіп кетті ме тұзбен істе, никак саған дәрі керегі жоқ балам дейтін, маған солай мен емделгенмін. Сонда қазір міні көбінің сүйектері, буындары ауырып осыдан ғой, көбі күннің көзі өтіп, ана қанның жүйке несі, тамырлары өте нәзік, өте адамның. Сіз соны түсінсеңізші, сіздер үшін айтып отырмыз осыны. Құдай тағала біздің жаратқанға, адамға бәрін берген, сонда киім де берген. Біз қазір айта алмаймыз, сіздерді қанша нетіп отырмыз, өзіміз киініп құдіретін көріп отырып сіздерге айтып отырмыз, халқым елім аман болсын, халқым елім киініп әйел адамзат басына орамал киіп үстіне мына аяғын жауып дұрысталса, біз баяғыда қалып көтеріп кетеміз, баяғыда, баяғыда жақсарып бізден жақсы адам болмас. Бірақ біз енді не қалай істейміз енді ұқпаймын, бірақ айтуға керек енді ол
аяйсың, өзің балаларын, өзің қасында жүрген достарын бәрі кетіп жатыр ғой адамдар. Сол қанның жүйесіне кетіп қалған анау несі тұрып қалады екен. Тұрып қалғанда қорылдап адам кетіп қалады. Көрдіңіз ба? Тұрып дейді ғой. Қайнаған ғой мына қатты ыстықта. Қан қайнаған іште. Аман болыңыздар.